Сәлем достар, сіздермен бірге Мико кезет. Бүгін бізде ютуберлер шайқасы. Енді біз Стелинмен ойнатаның шайқасы бұл. Оны көпшілік адамдар танымайды, оларды танитындар бар, танымайтындар бар. Солар таныса таниды енді. Енді лүтскі поехали, олардың каналдарына аттанайық енді. Көрейік кімнің көп подписчик не екенін. Бірінші кезең просмотр кезеңі. Ең алғашқы деппін. Ең жақында шыққан видеоларын көретін боламыз. 16 сағат бұрын Стелиннің видеосы 87 просмотр болыпты. Монягында дейді. Бір видеосы маньяк деген 87 просмотр болған екен. Енді ойнат ағаның несіне кеттік каналына. Let's go поехали. Ойнат ағаның видеосы 2700 просмотр жинапты. Ал енді общий просмотрларын көретін боламыз. Енді достар, сіздерге айтуды ұмытып кеттім. Жаңалдай кезеңде ойнат аға жеңді. Ол ойнат ағада бір ұпай. Ал енді общий просмотрдан Стелин ағаның несін көретін боламыз. 171.314 просмотр екен общий просмотр. Ал енді ойнат ағаның просмотрларын көретін боламыз. Let's go поехали. Енді Стелин ағаның 315.457 ойнат ағаның просмотры. Енді видеолар санына кеттік. Let's go поехали. Видеолар санында Стелин ағаның 171 видео, ал ойнат ағаның көретін боламыз қазір. Енді видеолар санында 87 видео екен. Сосын кейін ойнат ағада 2 ұпай, ал қазіргі кезеңде жеңген Стелин аға. Назарет кім отырып жатыр? Достар, қазір күте тұрыңыздар 1 минут. Почти осы кезеңде жеңген Стелин аға ойнат аға жеңілді. Почти 2-1 ойнат ағада 2, ал Стелин ағада 1. Қазір подписчиктер санын көретін боламыз енді. Стелин ағада 2771 подписчигі бар, ал ойнат ағаның көретін боламыз қазір. Көретін боламыз деген бол. Let's go поехали. Ойнат ағаның 2551 екен подписчигі. Бұл кезеңде енді Стелин аға жеңді тағы да. Ал енді ең соңғы кезең. Ең жақында шыққан почти ойнат ағаның 2 бұрынғы шыққан видеосының лайктарын және де Стелин ағаның 16 сағат бұрынғы шыққан лайктар көретін боламыз қазір. Let's go поехали. Стелин ағада бастайтын боламыз. Қазір достар, мен ашыз. Достар, мен мынау несін көріп қойған. 26 лайк екен. Стелин ағаның 16 сағат бұрын шыққан видеосы. Қазір енді ойнат ағаға кеттік. Дағы қарабаңыздар қыздар. Бұл ұятсыздағы дейміз енді. Let's go поехали. Ойнат ағаға. Ойнат ағаның 2 күн бұрынғы шыққан несін көретін боламыз. Видеосын лайкын. Лайкі ойбай, мына жердегі 74
почти бұл кезеңде бұл жарыста ойнады аға ұтты. Енді білем қазақ ютубын дамытайық. Мен де қазақ ютубын дамытуға атсалысып жатырмын, кішкене болсын. Енді достар, сау болыңыздар, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Осы анда-санда шығады енді ютубер шайқасы. Енді лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер, сау болыңыздар достар. Енді бұл кезеңде почти, бұл кезеңде бұл неде ойната аға жеймін. Почти ойната аға детский контент түсірген соң оның несі артқан. Ал істеген аға болса кішкене болсын детский контент түсірмейді. Қорқынышты хоррор нәрселер түседі. Ал ойната аға детский контент түсірген соң балалар оны көп көреді. Сондықтан достар, ойната аға көбінесе жатқаны. Ал істеген ағаны үлкендер көреді. Мен де қараймын ол істеген ағаны, ойната ағаны қатты қарамаймын. Енді сау болыңыздар достар, сіздермен болған микрогазет каналға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Қанша мәрте айттым, сау болыңыздар енді.